Көлік жөндейтін орталықта жанып кеткен 12 көліктің шығынын кім өтейтіні әзірге белгісіз. Көлік иелері бүгін біртіндеп Әуезов аудандық төтенше жағдайлар бөліміне барып, арыз жазып кетіп жатыр. Ал таңнан бері көлік иелері өрт болған аймақты торуылдаумен әлек. Бәрі де біреу келіп, қандай да бір шешім айтады ма деген үмітте. Еске салайық, кеше түскі сағат 1-лер шамасында Ақсай ықшамауданында орналасқан көлік жөндейтін орталықта жарылыс болып, бір адамды күйік шалған еді. Жөндеуде тұрған 9 көліктің түгі қалмай жанып кетті. Әріптесім Ұлағат арғын тарқатады. Айқай шығып жатты, бәрі жүгіре бастады. Мен біреу төбелесіп жатырмын деп ойладым, сосын өрт шыға бастады. Сосын қарасам, уже бәрі жүгіріп қашып жатыр. Мен бір өзім қалып бара жатырмын. От уже жартысына келіп қалды төбемен, жоғарымен жанып келе жатыр. Құртқаның басымы ораған күйде мен де мұнмен жүгіріп шығып кеттім. Бақтыбай Сұлтанбаев кеше осы жерге көлігінің тежегішін ауыстыруға алып келген. Жапондық машинасының құны 2 миллионнан асады. Оны да несиеге алыпты. Тұрақты жұмысы жоқ. Қала арасында адам тасып, бала-шағасының нәпақасын осы көлікпен тауып жүрген. Жаңадан алған темір тұлпары көз алдында күлге айналды. Страховка туралы енді біз хабарластық. Олар айтты, біз тек қана ДТП-ға жауап береміз деді. Ол жаңа өртке қарсы біз жауап береміз деді. Жарайды, сосын жаңа біз кредитті болғаннан кейін банкке хабарласып едік, олар айтты, біздің шатағымыз жоқ деді. Оны біз жауап тастай алмаймыз кредитті деді. Дәл қазір өздеріңіз көргенде көлік жөндейтін орталықтың түгі қалмай барлығы жанып кеткен. Мұнда күлдің иісі қолқаны қабады, еркін тыныстау мүмкін емес. Көліктерін жөндеуге әкелгендер ойламаған жерден жер сипап қалды. Таңнан бері мұнда көлігін жөндеуге әкелгендер машинесінің кілтін іздеп, ал осындағы қызметкерлер қандай да бір жарамды құралдар қалды мекен деп іздеп әлек. Техникалық қызмет көрсететін нысан ішінде май құйылған бөшкелер болыпты. Оттың қызуымен солар жарылып, өрт лезде тұтанған. Сол маңда жүргендер бірден өрт сөндірушілерді шақырып, оқиға орнына 60-тан астам адам мен 13 техника жеткен. Темір жабындылардан жасалған ангардың маңы бет қаратпас ыстық болғандықтан өртті сөндіру де оңайға соқпапты. Ангар жанып жатыр. Өрт кезінде 47 жасар Олег есімді азамат бастапқыда өртті өзі сөндірмек болған, салдарынан денесі күйіп қалыпты. Ол жағдайының жақсы екенін айтып, ауруханада ем қабылдаудан бас тартқан. Ал төтеншеліктердің айтуынша, 12 көлік иесінің бәрі емес, тек оны төтенше жағдайдан зардап шеккені туралы арыз жазып кеткен. Өрттің себебі әлі бүгінге дейін әлі анықталған жоқ. Өрт өте күрделі болды. Соған байланысты Алматы қаласының төтенше жағдайлар департаментінің зерттеу қызметкерлерімен өрттің салдарын әлі анықтауда. Қорытынды шешімі 10 күн аралығында дайын болады. Еске салайық, кешегі қызыл жалыннан 9 көлік түгелдей жанып кетсе, сыртта тұрған үшеуіне нұқсан келген. Олардың ең арзаны 2 миллион болса, ең қымбаты 10 миллионнан асады деп болжанып отыр. Қазір келген шығын көлемі анықталып, зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Қорытынды дайын болғаннан кейін іс сотқа жіберіледі. Ұлағат арғын, Сағынтай Нұрғали, Алматы телеарнасы.